Ассалаумағалейкум, бауырлар, қалайсыздар? Сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Ира. Бүгін біздер Free Fire Battlegrounds ойынының видеоны жалғастырамыз. Бүгінгі видеода, достар, видеоның тақырыбынан көргендеріңіздей, үшін бүгінгі видеода мега конкурс болып жатыр. Енді, достар, бұл мега конкурстың енді атынан көріп тұрғандарыңыздай, без спонсор, ешқандай спонсор жоқ, ешкімге тіркелудің қажеті жоқ. Және де солай, және де жауабы, достар, бірден айта кетейін, жауабы 10-15 күннің ішінде шығатын болады стрим арқылы. Сондықтан осынша подписчикке жет, анау мынау талқан талау әңгімелердің қажеті жоқ. Үшін 10-15 күннің ішінде өзім жауабын шығаратын боламын, достар. Сондықтан смело қатыссаңыздар болады, өте оңай шарттары, просто оңай. Енді мен приздарын айта кетейін, достар. Видеоны до конца анық тыңдаңыздар. Сон енді ертең ұтқан кезде бір нәрсе дұрыс болмай қалып, тағы да өкініп қалмаңыздар. Сондықтан видеоны ақырына дейін қараңыздар. Енді кеттік. Ендеше бастайтын болсақ, приздарына келетін болсақ, достар, бірінші орынға 4,5 мың алмаз прокачка аккаунт түсіретін боламын, достар. Иә, түсіремін, достар. Басқа адамдар қазір көбінесе конкурс жасап, прокачка аккаунт жасамайды, тағысын тағы. Ондай жоқ, достар, менде. Алланың атымен ант етемін, достар, ондайым жоқ мен. Енді сенсеңіздер, өздеріңіз білесіз, сенбесеңіздер, өздеріңіз білесіздер, бірақ та мен алдамаймын. Так, енді сенгендер қалды ғой енді осы жерде. Так, енді тағы да нелер ойнатылады десеңіздер, екінші орын, қалған тағы да 10 орын, яғни 11 орын болады. Бірінші орынға 4,5 мың алмаз болса, о, қалған 10 орынға бір апталық ваучерден таратып беретін боламын. Иә, достар, бір апталық ваучер таратамын. И одан кейін сол стримде отырғандар арасында ақшалай или конкурс, или турнирлар ойнатып, үшін өте қызықты қылып өткізетін боламыз стримді. Сондықтан стримге де кіруді ұмытпаңыздар. Так, енді біздер шарттарына келер болсақ, достар, мен сразу айтып видеоны аяқтай салайын. Онда сіздердің де уақыттарыңызды алып, менің де уақытымды алмай ақ қояйын. В шарттарына келер болсақ, достар, просто так осы менің каналыма, Ера Ютуб каналына, яғни Ера Ют, екі әріп қой, в общем, сол каналға подписаться деген кнопканы басып, яғни қазақша болса, жазылу деген кнопканы басып, және де қоңырауша белгісін все деп қойған ғой, яғни барлығы дегенге қойсаңыздар, и одан кейін барып осы видеороликке лайк басып және де комментарийға «Мен қатысамын» деп жазып кетсеңіздер болады. Енді көп көп жазсаңыздар, өздеріңізге жақсы, там ұтуға шанстарыңыз көп болады. Және де, достар, менің андай енді «Ой, мынау қазір Инстаграмға тіркел, анау мынау айтады» деп жатқан шығарсыздар. Жоқ, ондай ешқандай емес. Просто так ВК группам бар менің, достар. Сол ВК группам, міне, ссылкасы описанияда болады. Міне, суреті, міне, көріп тұрғандарыңыз осы. Және де менің, достар, Тик Ток каналым бар. Тик Токқа да подписаться етіп кетсеңіздер, ссылкасы описанияда болады. Барлығының ссылкасын описанияға қойып кетемін, достар. Өтініш сіздерден, тіркеліп кетсеңіздер сол үшін. Так, солай. Және де, достар, егер де сіздер ұтар болсаңыздар, егер де сіздердің ВК ссылкаларыңызды қалдырып кетсеңіздер комментарийға «Мен қатысамын» деп, мен сіздерге только мына ВК мен ғана жазатын боламын. Қалған ВКларға сенбеңіздер, себебі кидоктар көп. Так, солай, достар. Оны қалай сенің ВКң екенін білуге болады десеңіздер, енді міне, менің 2018 жылы шығарған посттарым бар, көрдіңіздер ме? Міне, жаттап алыңыздар, мына қандай пост екенін үшін. Солай, достар. Енді, достар, осындай видеоролик болды. Достар, конкурсқа қатысыңыздар және де видеосын ашуды ұмытпаңыздар. Ол неге керек? Менің каналға тіркелген, тіркелмеген көремін ғой ше үшін. Так, солай, достар. Енді бұндай конкурсты ешкім жасамаған деген ойдамын, себебі барлығы өз ақшаларын шығармайды. Мен есе өз ақшамды шығарып. Қалай десеңіздер, олар спонсордан ақша алады, ал мен ешкімнен ақша алып тұрған жоқпын. Бәрін чисто сіздерге өзім өз қалтамнан шығарып тұрмын. Сондықтан, так что, достар, бағалап кетейік, е мое дейсің. Так, осындай видеолар әлі көп болатын болады. Ендеше видео бітті. Давайте, достар, сіздермен бірге болған Ера Ютуб арнасы. Ендеше давайте, келесі видеороликте кездескенше.